Мен Зәуре Кәкібайқызы Хамзинамын. Мен сіздердің алдарыңызға өзім жайлы және менің жұмысым туралы таныстырылым ұсынамын. Мен Қазақ Телеком акционерлік қоғамы филиалы Инфокоммуникациялық технологиялар академиясы дирекциясының ұйымдастыру кадр жұмысы бөлімінің бастығымын. Ісім оңсын десеңіз, сол істің маманы болыңыз. Даңқым шықсын десеңіз, көпшіліктің адамы болыңыз, дейді даңқты Әл-Фараби бабамыз. Менің жұмыстағы ұстаным: сен жанбасаң лапылдап, мен жанбасам лапылдап, біз жанбасақ лапылдап, аспан қалай ашылмақ, дейді Мағжан Жұмабаев. Менің өмірлік қағидам: әр қашан тек шыншыл, адал, өз ісіне берілген тұлға болып қалу. Мен атқаратын жұмыс қызметкерлер үшін өте маңызды екенін естен шығармау. Өз іс қимыл, жүріс тұрыстарыммен әріптестеріме үлгі болу. Еселі еңбек ету, дәлдік, ұқыптылық, бастамашылдық, қойған мақсаттарыма жетуге деген сенімділік. Мен Ақжайықтың қызымын. Арман қуып Алматыға келген мақсатым заңгер болу еді. Студент кезімде бала махаббатым Қайнар есімді азаматқа тұрмысқа шықтым. Отбасымыздың қуанышы алтын асықтай Біржан есімді ұлымыз бен Айжан деген моншақтай қызымыз өсіп келе жатыр. Ұлымыз Жәутіков атындағы мектептің түлегі, қазіргі кезде Сингапур елінде білім алуда. Қызымыз Айжан Қастеев мектебін үздік тамамдап, сол атасына ұқсап қылқалам шебері болуды армандайды. Жолдасым Қайнар дәрігер хирург. Мен академиядағы ұйымдастыру бақылау жұмыстарымен қатар қызметкерлерді басқаруға қатысты барлық міндеттерді атқарудамын. Мен өзімді ел ордаға ғажап көрік беріп тұрған оң жағалау мен сол жағалауды жалғастырып тұрған алтын көпір іспеттес сезінемін. Оң жағалау қызметкерлер болса, сол жағалау филиал басшылары. Осы екі ортадағы қарым-қатынас тұрақты болса, филиалдың алдына қойған барлық стратегиялық жоспарлары және ағымдағы жұмыстары уақытылы, сапалы атқарылып, басшылар өз қарамағындағыларға құрметпен қарап, нақты ортақ мүлдені мақсат етіп, қызмет жасауға өз үлестерін қосары сөзсіз. Сонда ғана ортақ үйлесім болары айқын. Мен бір жұмбақ адаммын, оны дойла деп ұлы апай атамыз айтқандай, әр тұлға жұмбақ. Сол жұмбақтың кілтін тауып, әр жүректің құпия сырын оқи білу, қызметкерлерді қоғамның корпоративтік оқу орны болып табылатын біздің академияның дамуына бағыттау, бұл менің жұмысымның ғажайып тылсым сыры. Бықсып жатқан қолым темес, артымызда шоқ қалсын, болашақтың ошағындай біз тұтатқан от қалсын, деп қазақ поэзиясының хан тәңірін дейміз балақ ақыны Мұқағали Мақатаев айтқандай, мен өз атқарған жұмысымның жемісті болғанын қалап, болашақта қоғамның заманауи деңгейінде дамуына өз үлесімді қоссам деймін. Еңбегімнің ел қадесіне жарағанын сезіну бұл үлкен бақыт екенін даусыз білемін.